Бүгінгі сайыс туралы тағы айтып өтейік. Осы сайысты ұйымдастыруға өздерінің көмегін тигізген және демеуші болған Қазақстан КВН одағы Республикалық жастар қоғамдық бірлестігі Қазақша КВН ойындарының бас демеушісі СТП компаниясына үлкен алғысын білдіреді. СТП компаниясы әрқашан жақсы формада және әрқашан жақсы көңілде. Ал енді қазар алқасы, біз бал көтермейміз. Біз 5 адамбыз. Кімге 3 дауыс көтерілсе, сол команда автоматты түрде жеңімпаз болады. Бірінші конкурс бойынша өзіміздің жігіттерді жеңді деген азаматтар мен азаматшамыз қол көтерсе. Өзіміздің жігіттерге дауыс. 2 дауыс. Шуылдақтар мен витаминдерге 2 дауыс. Қайтадан өзіміздің жігіттерге 3 дауыс. Сонымен есеп 1-0 өзіміздің жігіттер алда. Бәрекелді. Енді сәл-сәл мереке болғаннан кейін ондай-ондай болып тұрады. Оны да жақсы қабыл алыңыздар. Мен ойым басқаша негізі. Солай. Сұрақ жауап бастаймыз. Әр команда бір-бір сұрақтан қойсаңыздар, өзіміздің жігіттер бөлек, сіздер бөлек боласыздар. Келістік қой. Бірінші Техас бастасын. Қазір ауылдарда қасқыр көбейіп кетті. Сондықтан да жергілікті әкімшілік қасқыр санының тым көбейіп кетуіне байланысты бір қасқыр атып алып келген адамға 5000 теңге сыйақы дайындапты. Ал енді статистикаға сүйенетін болсақ, Қазақстанда бір жігітке 7 қыздан келеді. Не істейміз? Қазір ауылдарда қасқыр көбейіп кетті. Бір қасқыр атып алып келген адамға 5000 теңге сыйақы тағайындапты жергілікті әкімшілік. Ал енді статистикаға сүйенетін болсақ, Қазақстанда бір жігітке 7 қыздан келеді. Не істейміз? Ұрғаш қасқырларды атамыз. Рахмет. Келесі сұрақ қоюшы Айса. Сұрақ. Мен бала кезде Қазақстан Ресейдің құрамында еді. Мен 1-ші класқа барғанда Қазақстан тәуелсіздігін алды. Мен шал болғанда не болады? Тұрсының өзін айтсаңшы, не болады? Ал, жауап. Азамат. Мен бала кезде Қазақстан Ресейдің құрамында еді. Мен 1-ші класқа бардым. Қазақстан тәуелсіздігін алды. Мен шал болғанда не болады? Сен қайдам? Мен шал болғанда сен болмайсың. Келесі сауалымен аграркаға берейікші. О, Тұрсынбек. Негізі өздеріңіз білетін болсаңыздар, Америкада да қазақтар секілді үшке бөлінеді екен. Ұлы бұш, орта бұш, кіші бұш болды. Бүгін командалар сахнада қарап тұрсақ, екіге бөлініп тұр. Ол неге? Тұрсынбек Қабатов, Қазақстан КВН жұлдызы, сонау Ресейде халықаралық КВН одағында Қазақстанның намысын талай жыққан. Бүгін алғаш рет Шымкент сахнасында. Америкада қазақтар секілді үшке бөлінеді екен. Ұлы бұш, орта бұш, кіші бұш. А бүгін сахнада қарап тұрсыз ба, екіге бөлініп тұрмыз. Ол неге? Оны 4-ші бұш бұзып тұр. Кім десеңші? Қожа бұш. Бәрекелді, өзіміздің жігіттердің сұрағы. Адамның күні адаммен. Қазір мен сұрақ қоям, мен сұрағыма жауап берген адам әр біле. Сұрақ не үшін? Кеттік Азамат. Адамның күні адаммен. Қазір мен сұрақ қоям, жауап берген адам әр біле. Сұрақ не үшін? Баланың күні баламен. Сенің орның бала бақшада, бірақ сен сыйлаймыз. Ал енді соңғы сұраққа кезек берейік. Өзіміздің жігіттердің соңғы сауалы. Ойпырмай, бағанан бері көрінбей тұрсыз. Бойын ұзын ғой, көрінбей жатқан шығар. Иә, иә. Жалпы Бек Шәріп, кеш жарық деген ғой. Менің сұрағым, мына жерде көз тимесін деген КВН командасы бар. Мен сол КВН команданың жетекшісімін. Бүгін енді біздің өзіміз жігіттер КВН командасының юбилейі, яғни 5 жылдығы. Көз тимесін, бізге сыйлыққа не әкелдіңдер?
Jandarım, bugün yani ağalarının 5 yılga tolgan yubileyimen kutlu bolsun dep kutuktamaysındar go, degenmen de 5 yıl bizge kanday sıylığa keldindir. Danya şalbar aldı. Rahmet. Osmen sorak jawab ayakталды. Энди тагы да казар алкасында сөз. Сонымен Құраманы кім қолдайды? Яғни